Алматыда 2017 жылы өтетін 28-ші қысқы универсиада ойындары жақындаған сайын ұйымдастыру алқасының жұмысы қыза түсті. Универсиада дирекциясының қарбалас тірлігі жайында тілшіміз Жандос Айтбайұлы әңгімелейді. Екі айдан кейін күлләлім көздігетін дүбірлі жарысты ұйымдастыру жұмыстарына түрлі маман өкілдері тартылған. Бүгінде универсиаданың дайындалу және өткізу жөніндегі дирекциясында 217 маман жұмыс жасауда. Көзге көріне бермейтін ұсақ түйек қағаз толтырудан бастап, алдын ала қонақтарды қарсы алу, жайғастыру кестесін дайындау, спортшылармен басқа да мәртебелі қонақтарды тасымалдау, тамақтандыру мәселесін ұйымдастыру, шақыру билеттерін жіберу сияқты жұмыстар осыдан бірнеше ай бұрын басталып кеткен. Күнде әйтеуір бір шаралар өтіп жатады, барлығын енді үлгеру керек дегендей, біз қазір күні-түні жұмыс істеп жатырмыз, тіпті бізде демалыс деген жоқ, былайша айтқанда университет біз үшін басталып кетті. Дирекция мүшелерінің көпшілігі жастар, тәжірибелі мамандарда баршылық. 2008-ден бастап жаңағы Алматы қаласында тұңғыш рет жаңағы Пекин алау эстафетасы өтті. Сол алаудан бастап Азияда алауында жұмыс атқарған және де Қазан қаласындағы эстафет алауында жаңағы консультант болған мамандар жұмылдырылды бұл универсиада ойындарына. Универсиада дирекциясының басшысы Найл Норовтың айтуынша, еріктілердің де еңбегі ескерусіз қалмайды. Қазір олардың қатары 14 мыңға жетіпті. Енді іріктеу жұмыстары жүргізіліп, 3 мың ерікті таңдалып алынады. Жандос Айтбайұлы, Кенже Амраев, Хабар 24, Алматыдан.